Таиландтың тынышы кетті. Елдің оңтүстігіндегі Сурат Хани провинциясында екі жарылыс болды. Салдарынан бір адам көз жұмып, тағы екі кісі жараланған. Жарылғыш заттың бірі теңіз полициясы ғимаратының жанында іске қосылды. Екінші оқиға басқа полиция бөлімшесінің қасында болған. Сондай-ақ Пхукет аралында да жарылыстан бір тұрғын жапа шекті. Хуахин қаласында да екі жарылғыш іске қосылып, төрт адам ауруханаға түсті. Саперлер тағы бір бомбаны залалсыздандырып үлгерген. Естеріңізде болса, дәл осы Хуахин курортты аймағында қос жарылыс болған еді. Салдарынан бір адам қаза тауып, тағы 20-дан астамы жараланған. Шабуылдарды кімдер ұйымдастырған әзірге белгісіз. Айта кеткен жөн, Хуахин шипажайы жергілікті тұрғындар ғана емес, шетелдіктер арасында да үлкен танымалдылыққа ие. Жарылыс кезінде адамның қарасы қалың болған, өйткені жұрт жалпыұлттық демалыс ана күнін атап өтуге жиылған. Жапа шеккендер арасында шетелдік туристер де бар. Жарылыстан қаза тапқандар мен жарақат алғандар арасында қазақстандықтар жоқ. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды.